Маңғыстау облысының Түпқараған ауданына қарасты Ақшұқыр ауылында бекіре балықтарын өсіретін ферма іске қосылды. Еліміздің үдемелі индустриалды инновациялық бағдарламасына енген жобаны жеке кәсіпкер мемлекеттің қолдауымен жүзеге асырып отыр. Жылына 60 тоннадай бағалы балық еті мен 8 тонна қара уылдырық алу көзделуде. Айта кетейік, аймақта бекіре балықтарын өсіретін кәсіпорын алғаш рет ашылып отыр. Ресеймен Атыраудағы бекіре зауытынан әкелінген 3,5 мыңдай шабақ арнайы жасалған аквариумдарға жіберілді. Олардың тез дамып мол өнім беру үшін барлық жағдай жасалған. Кәсіпорын озық үлгідегі құралдармен жарақталған. Мұнда бекіре тұқымдас балықтың бірнеше түрі өсірілмек. Қазір ғана суға жіберілген бекіре балықтарының шабақтары тәулігіне 10 мезгіл тамақтанады. Яғни таңғы 6-дан кешкі 12-ге дейін 10 рет тамақтанады екен. Мына шабақтардың ең кішісі 5 граммды құрайды. Бұл 2 жылдан кейін 3 келі ірі балық айналады. Еліміздің үдемелі индустриалды инновациялық бағдарламасына енген жобаны жеке кәсіпкер Тұрсынгүл Жақыпова мемлекеттің қолдауымен жүзеге асырып отыр. Ол жеңілдетілген несие алып, аймақтағы алғашқы бекіре өсіретін кәсіпорынды іске қосты. Жобаның құны 582 миллион теңге. Жол картасы бағдарламасы аясында инженерлік инфрақұрылымдарын жетістіруге, газ мәселесін тартуға, электричество, ток мәселесін тартуға және де жол мәселесін тартуға қаражат бөлініп, мемлекет тарапынан көмектер берілді. Елбасының көмегімен үлкен шаралар жасалынып жатыр, жобалар іске қосылып жатыр. Қазіргі кәсіпкерлерге жұмыс жасаймын деген еңбек етемін кәсіпкерлерге жолдары ашық. Елбасы әр ай сайын, әр ай сайын, жаңа жыл сайын өзінің әртүрлі системамен жұмыс тараптарын ұсынып отыр, көмектерін, қаражаттар бөлініп жатыр. Құрал жабдықтарды алуға жаңа лизингтік әртүрлі көмектермен алуға жұмыс жасауға мүмкіншіліктер бар. Мұнда қазір 25 ауыл тұрғыны еңбек етіп жатыр. Барлығы да балықты жемдеуді, оны баптап өсіруді ірі кәсіпорындарға барып оқып келген. Арнайы келісімшарт негізінде Ресей мен отандық ғалымдар өндірістің аяқтан тұрып кетуіне қол ұшын беруде. Бұйырса, бағалы балық етін жейтін күн алыс емес, дейді кәсіпорын басшысы. Бір келілік балықтар келер жылы, ал майда шабақтар 2 жылдан кейін өнім бере бастайды. Ал қара уылдырық 4 жылдан кейін алынады. Жоба сәтті жүзеге асса, өнім көлемін молайтып, отандық өнімді ішкі нарықпен қатар Еуразиялық экономикалық одақ аясында өзге елдерге сату жоспарланып отыр. Гүлмира Әбішева, Сұңғат Төлебаев, Маңғыстау облысынан.